Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар! Бүгінгі музейлік сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның Ұлы Отан соғысы кезеңіндегі шайқастарға қатысуы деп аталады. Осыдан тура 75 жыл бұрын, яғни 1941 жылдың 22 маусымы күні, шамамен таңғы сағат 4 кезінде фашистік герман әскері КСРО-ның батыс шекарасына басып кірді. Осылайша тарихта екінші дүниежүзілік соғыстың шығыс майданы Ұлы Отан соғысы басталған болатын. 1941-1945 жылдардағы Кеңес одағының Ұлы Отан соғысы екінші дүниежүзілік соғыстың құрамдас бөлігі ретінде тарихқа мәңгі енді. Бұл соғыста Қазақстандағы әр отбасынан жүздеген мың адам қолына қару алып ұрыстарға қатынасты. Соғыстың басталуы және оның сипаты туралы тарихи деректерге сүйенетін болсақ, шабуыл жасаспау туралы 1939 жылы Кеңес одағымен жасаған келісімді фашистік Германия 1941 жылы 22 маусымда бұзып, соғыс жарияламастан КСРО аумағына аяқ астынан басып кірді. 1940 жылдың орта кезеңінде ақ Гитлер КСРО-ға басып кірудің Барбаросса жоспары деп аталатын стратегиялық жоспарын жасауға кіріскен болатын. Бұл жоспар бойынша фашистік Германия мен оның қолшоқпарларының құрлықтағы әуедегі және соғыс теңіз күштері КСРО-ға бір мезгілде шабуыл жасайтын болды. Бұл жоспардың басты мақсаты қысқа мерзім ішінде қауырт соғыс идеясы бойынша соғысты 1941 жылдың күзінде қараша айында аяқтауға тиіс еді. Фашистік Германияның негізгі мақсатының саяси және экономикалық астары болды. Германия империясы шикізат үшін азық-түлік базасы ретінде қуыршақ мемлекет құруды көздеді. Кеңес адамдарының патриоттық сезімі әрине бұл жоспарға қарсы тұра білді. Қазақстан халқы отан қорғаушылар қатарына өз еркімен жаппай жазыла бастады. Соғыс қарсаңында КСРО-ның әскер қатарында 5 миллион адам болды. Батыс шекарасында 2,5 миллионнан астам адам, 170 дивизия, 147 танк және 1510 ұшақ, 375 әртүрлі зеңбіректер болды. Осы кезде Кеңес армиясының қатарын тазарту мен репрессия кеңейтек алды. Кеңес армиясының қатарындағы 5 маршалдың үшеуі репрессияға ұшырап атылған болатын. 1937-1938 жылдардағы репрессия барысында 40 мың әскер басшылары тұтқындалды. 1941 жылы соғыс басталарда әскери және саяси басшылардың 70-75% жаңадан келген тәжірибелері жоқ жас адамдар болған еді. Осы кезеңде қазақстандықтардың жауынгерлік таңқы әсіресе Мәскеу түбіндегі шайқаста шықты. Республикада жасақталған 316 атқыштар дивизиясына Мәскеуге апаратын негізгі өзекті жолдың бірі Волоколамск тас жолын қорғау тапсырылды. Мұнда Бауыржан Момышұлы басқарған 10-70 ұлан атқыштар полкі жау шабуылына ерлікпен тойтарыс берді. 28 панфиловшылар тобы Дубасеково разъезінде жаудың 18 танкісін жойып жіберді. Ротаның саяси жетекшісі Клочков «Россия кеңбайтақ, бірақ шегінерге жер жоқ, артымызда Москва ұранын көтерді». Оның бұл сөзі бүкіл майданға тарады. Кейіннен 28 панфиловшы ерлігі аңызға айналды. Олар қасық қаны қалғанша шайқасты. Бәрі дерлік қаза тапты, бірақ жауды өткізбеді. Сондай-ақ Мәскеуде қорғау тарихына панфиловшылар дивизиясы бөлімдерінің саяси жетекшілері Вихров, Ғабдулин, автоматшылар Төлеген Тоқтаров, Амангелдиев мәңгі өшпес із қалдырды. Соңғы деректер бойынша Қазақстаннан майданға аттанған 1,200,000-ға жуық жауынгердің 600,000-ы соғыстан қайтып оралмады. Жалпы бұрынғы Кеңес одағының 27 миллионға жуық адамын жалмаған қанды қырғында елімізден аттанған 500-ден астам жауынгер 1934 жылы бекітілген ең жоғарғы Кеңес одағының батыр атағын алған болатын. Оның 100-ден астамы қазақтар. Соғыс аяқталғаннан кейінгі жылдары нақты айтқанда 1946 жылы Құдайберген Сұрағанов, 1965 жылы генерал Сабыр Рахымов, ал 1990 жылы Бауыржан Момышұлы алды. Екі мәрте Кеңес одағының батыр атағын алған Талғат Бигелдинов, Леонид Беда, Иван Павлов, Сергей Луганский, ал Шымкентте орналасқан Чукуев, әскери авиация училищесінің түлегі Кажидуб үш мәрте Кеңес одағының батыр атағына еленді.
Шығыстан шыққан қос жұлдыз пулеметші Мәншүк Мәметова мен Мерген Әлия Молдағұловалар да осы жоғарғы атаққа лайықты деп танылды. Сонымен қатар 142 қазақстандық Данк орденінің толық иегері атанса, Кеңес одағының орден медальдарымен марапатталған қазақстандықтар саны 100 мыңға жуықтайды. Құрметті оқушылар, қазіргі уақытта біздің аудандық музейде тарихи тұлғалар залында Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған көрме қойылды. Бұл көрмеде отан үшін от кешіп, талай ауыр кезеңдерді көрген соғыс ардагерлерінің фотосуреттері, Кеңес одағының батырлары Корниенко Прокопий Прокопович және Корнеев Иван Ильичтің фотосуреттері қойылған. Иван Ильич Корнеев 1914 жылы қазіргі Молодежный ауданына қарайтын Сенокосное ауылында дүниеге келді. Ауылда еңбек етіп ер жетті. 1936-1939 жылдары Қызыл армия қатарында қызмет етті. 1941 жылдың шілдесінде майданға шақырылған жерлесіміз жеңіс күніне дейін ұрыс алаңында болды. 1945 жылғы қаңтарда 1-ші Беларусь майданының әскерлері Варшава-Берлин бағытында шабуыл жасай отырып ілгері жылжи берді. Жауға орасан соққы берілді. Әсіресе Польшаның Побаяница қаласында кескілескен ұрыстар өтті. Сол жерде сержант Корнеев қоршаудан шығуға ұмтылған жаудың 5 танкін жойып жіберді. Бұған қоса 2 машина талқандалып, қалған жаудың беті қайтты. Қаһарман Корнеев өзі бекініп алған орнынан қозғалмай, соңынан көмек келгенше беріспей соғысты. Осынау теңдесі жоқ ерлігі үшін 1945 жылғы ақпанның 25-сінде СССР Жоғарғы Советі Президумының указымен коммунист Иван Ильич Корнеевке Совет одағының батыры атағы берілді. Ол соғыстан оралғанда омырауында Ленин, Қызыл ту, Қызыл жұлдыз, 1-ші дәрежелі отан соғысы орденінің екеуі, осы орденнің 2-ші дәрежесі жарқырап тұрады. Соғыстан кейін Иван Ильич Корнеев Куйбышев облысындағы Жигули қаласында тұрды. Прокопий Прокопович Корниенко 1911 жылы қазіргі Бұқар Жырау ауданы Ростов ауылында дүниеге келген. Заты шаруа адамының баласы болғандықтан да соғыста тапқырлық әрі төзімділік танытты. Сол үшін жолдастарының құрметіне бөленді. Оның соғыстағы талай ерлігін әңгіме етуге болады. Бір жолы бастықтары оған фашист офицерінің біреуін тірідей тіл ретінде алып келуді тапсырды. Прокопий Прокопиевич барлаушыларды ертіп алып, неміс полкы тұрған жерге таяп барды. Сезіп қалған жау қарсы оқ атты. Осы ұрыста жау штабының адамдары түгелге жуық қырылды. Тек штаб бастығы болып істейтін полковник ғана аман еді. Батыр барлаушылар штабтың бүкіл іс қағаздарын жиып алып, бөлімнің туында әкетті. Семіз полковникті Корниенко арқалап өз дивизиясының штабына жеткізді. Прокопий Прокопиевичтің тағы бір ғажап ерлігі 42-тің 26-сынан 27-сіне қараған түні көрінген еді. Корниенконың барлаушылар взводы Днепрден жүзіп өтіп полктың әскеріне табан тірейтін орын дайындауға тиісті болды. Корниенко екі бөренені жарыстыра байлап, жау оғының астымен Днепрді көлденең жүзіп өтті. Арғы жағада жер бауырлап, жылжып, пулемет тұрған жерге жетті де оның көзін құртып жіберді. Соңынан жетіп үлгірген автоматшылармен тізе қосып, жаумен шайқасты. Осы жерде ол қарсы жақтың тағы бір пулемет ошағын талқандады. Аяқ астына соққы берген барлаушылардың көзсіз ерлігі жаудың құтын қашырды. Бір топ автоматшының ортасында барлаушы Корниенкода алға жылжып, Днепрден іле жүзіп өткен батальон әскерлеріне тұрақ тауып берді. Осы ұрыста барлаушылар отряды немістің ротаға таяу әскерінің көзін жойды. 1943 жылғы қазанның 20-сында СССР Жоғарғы Советі Президумының указымен коммунист Корниенкоға Совет одағының батыры атағы берілді. Ол сондай-ақ Ленин орденін және медальдар алды. Кейінгі ұрыстарда Прокопий Прокопиевич Молдаван жерін азат етуге қатысты. Содан кейін Прокопий Прокопиевич Корниенко Токаревкада аудандық атқару комитетінде және әскери комиссариатта қызмет жасады. Ол 1972 жылғы маусымның 10-ында дүниеден озды. Қазіргі Мұстафин кенті мен Ростов ауылында бір-бір көшелеріне батыр есімі берілді. Аудандық музей қорында ауданымыздың тумасы және Ұлы Отан соғысы ардагерлері Таккауф Каппастың және Әмірхан Шопанайдың
жеке сырттар сақтаулы. Сонымен қатар ауданымыздың Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің орден медальдары, костюмдері, сондай ақ мынандай үш бұрышты хаттар сақталған. Бұл үш бұрышты хаттар сол кезеңдегі ауыр өмірді баяндайды. Бұл хаттар конвертсіз және маркасыз болған. Бұл хаттарда майдан шебіндегі толық адресі жазылмайды. Тек қана әскери бөлімнің номерлері жазылған. Сондай хаттар басшылықтың қатаң қадағалауына өтетін болған. Кезінде аты аталмай қалып қойып жатқандар бар болса да, қазір санамызға қайта оралып жатқан тұлғаларымыз да аз емес. Барлық жауынгерлеріміз бен ардагерлеріміз, батырларымыз туралы айтсақ, өте көп. Олардың қаһармандық өнегесі бүгінгі ұрпақтың жадында мәңгі сақталуы тиіс. Қорыта келгенде балалар, биыл ұлы жеңіске 75 жыл толды. Біз ата-бабаларымыздың арқасында осындай тәуелсіз ел болдық. Біз ешқашанда аталарымыздың ерлік жасаған істерін ұмытпағанымыз жөн. Ұлы Отан соғысы тарихы тұрғыдан алғанда көптеген шығармалар жазылып жатса да, қаншама кино түсіріліп жатса да, оның тарихына еш уақытта нүкте қою мүмкін емес, және артық та болмайды. Ерлікпен шайқасқан адамдардың лайықты бағасын алғандар да бар.